Қалалық полиция басқармасының ауласында орналасқан уақытша ұстау изоляторы карантинге жабылады. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев бүгін онлайн-брифингте осылай деп мәліметті. Онда қазір түрлі тәртіп бұзушылықтармен отырған 7 адам күзетпен провизорлық госпитальға жатқызылады. Коронавируске сынама алынады. Өйткені жақында уақытша ұстау изоляторында қамалған бір адамның қауіпті індетті жұқтырған анықталып отыр. Бұл да біздің Ақтөбе қаласының тұрғыны. Кеше кешкісін арнайы қылмыстық іс қозғалуына байланысты қамауға алынған екен. Сол қамауға алынар алдында арнайы тексеруден өткізген. Сол кезде осы коронавирустық инфекцияға тексеру жасаған кезде анализі 10 мәнді болып отыр. Эпидемиологиялық тергеу көрсеткенде, бұл ер адамның ата-анасы бұған дейін анықталған науқаспен көрші тұратын болып шықты. Ол инфекцияны ата-анасының үйіне барғанда жұқтырған болуы мүмкін. Уақытша ұстау изоляторының науқас күдіктімен байланыста болған 8 қызметкері және тергеушілер де карантинге алынып, медициналық тексеруден өтеді. Сондай-ақ, кешелі бері індеттағы 3 ақтөбеліктен табылды. 3 науқас бұл кешегі біздің Ақтөбе облысында тіркелген 14-ші науқастың туыстары. Нақтырақ айтсақ, біреуі қызы және екеуі немересі. Бұлар мына атасына және мына әжесіне немерелері қонаққа келеді бірнеше рет, бірақ бұлар бөлек тұрады. Осының салдарынан мінекей мына қызы кешегі ауырған біздің тұрғынымыздың және екі немересі ауру жұқтырып алып отыр. Бүгінде жалпы коронавирус жұқтырған 18 ақтөбелікпен тығыз байланыста болған 294 адам провизорлық госпитальдарда жатыр. Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінің Тургенев және Аққағаз Досжанова атындағы көшелерінде орналасқан жатақханалары және Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің Әлия Молдағұлова даңғылындағы жатақханасы провизорлық госпиталь ретінде қолданылуда. 1861 қала тұрғыны үй карантинінде. Аудан ауылдарда коронавируспен ауырып жатқандар жоқ, дейді Әсет Қалиев. Теңіз вақтылық елді мекендерінің карантинге жабылуына орай сол жақта жұмыс жасап жатқан 1800 ақтөбелік облысқа оралады. Осында жеткен бойда барлығы 14 күндік карантинге салынып, коронавируске тексеріледі. Ол үшін қазір аудандарда да провизорлық орындар дайындалып жатыр. Сондай-ақ аймақтың бас дәрігері жақын күндері облыс бойынша дәріханаларға 1 200 000 медициналық маскалар түсетінін айтты. Ал келесі апта экспресс-тесттер жеткізіледі. Барлық ауруханаларда жоспарлы госпитализация тоқтатылған. Тек шұғыл медициналық қызметтер көрсетіледі.